өзгеде жаңалықтар, салық кодексіне жыл сайын түзетулер жасалуда. Мәселен, осыдан бір жыл бұрын бірыңғай төлем енгізілді. Жалақыдан жылына бір рет есептелетін салықты жеке және шағын кәсіпкерлер пайдалана алады. 2023 жылдың бірінші қаңтарынан бастап, Қазақстанда бірыңғай төлем енгізілді. Бұл дегеніміз барлық салықтар бойынша бір төлемдегі ақшаны аудару. Оның ішінде жеке табыс салығы, міндетті зейнетақы жарналары, жұмыс берушілердің міндетті зейнетақы жарналары, әлеуметтік аударымдар және міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жарналары кіреді. Ставка единого платежа применяемая к объекту налогообложения. Салық салуға қолданылатын бірыңғай төлем мөлшері 2023 жылғы бірінші қаңтардан бастап 20% құрады. Әрі қарай біртіндеп көбейтілді. 2024 жылғы бірінші қаңтардан бастап 21,15% болып белгіленді. Жыл өткен сайын көтерілетін пайыз мөлшеріне қатысты туындаған сұрақтар да көбейді. Сол себепті қала әкімі ақпаратты тұрғындарға анық әрі нақты жеткізуді тапсырды. Вы хотите, чтобы мы вам помогли в разъяснительной работе? Осы саланың қызметкерлері болғаннан кейін, бұл сіздер үшін түсінікті. Ал қарапайым адамдар бұны түсінбейді. Сондықтан ең алдымен жұртқа түсінікті етіп, ақпаратты таратыңыздар. Сол кезде ешқандай қиындықтар болмайды. Сала мамандардың айтуынша, бұл төлемнің бір артықшылығы жалпы сомасының мөлшері бөлек төлем жасағанға қарағанда аз. Бірыңғай төлемді аудару мерзімі есепті айдан кейінгі келесі айдың 25-сіне дейін азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының шотына бір төлеммен аударылады. Гүлім Қажымқызы, Алексей Руденко, Қостанай, телеарнасы.